Я вирустың шегінетін түрі жоқ, алайда ол міндетті түрде асқынып, пневмонияға әкеледі деген пікір жансақ дейді мамандар. Дәммен иіс сезбей, дене қызуы көтеріліп, әлсіреп, тамағы жыбырлап, өзін жайсыз сезінетіндер әлі де көбейіп жатыр. Дәрігерлер ауру асқынбаған азаматтарға үйден емделуге кеңес беруде. Ал коронавирус анықталып, үй жағдайында емделіп шыққан азаматтар не дейді? Құлақ салып көрейік. Саясаткер Мұхтар Тайжан өзінің Facebook парақшасында коронавируспен ауырып емделгенін жазды. Менде COVID-19-ға қарсы антидене пайда болды. Ол жақсы. Енді донор болалам деп қалжыңдапты. Вирус міндетті түрде пневмонияға апарады. Уласқынса, өліп кетуі мүмкін деген пікір жансақ дейді ол. Өзі көбіне шай ішіп, жақсылап терлеп, дәрі-дәрмекпен емделгенін айтады. Паникаға берілмеу керек екен. Паникаға. Өйткені психосоматика деген бар. Я адам былай өте сабырлы болу керек. Я ауырдым, я жазылам, бірақ осындай адам өзіне сенімді болу керек. Паникаға берілмеуіміз керек. Өйткені паникаға берілсек, панический атака деген бар екен. Саясаттанушы Ерлан Саировты 10 күннен астам уақыт ауырып жатыр. Бұл аурудың алқамы ауыр. Менің ойымша адамның санасын улап күресуге деген сенімін сұлатуға тырысатын тәрізді деп жазған ол. Қазір жағдай қалыпты. Алайда қоғам қатыгездене түссе, жақсыға сенбесе, бұл қызыл көзің өршелене түседі депті. Менде 5 күнде көрмегенді көрдім, неше түрлі ауыр елес болды. Бір жіпсіз жақсыға деген сенім алып шыққан тәрізді. Сабырлы болған дұрыс, бір-бірімізді сыйлап, мейірімділікке баулыған дұрыс. Бұл зұлматты әр қайсымыз жеке жеңе аламыз. Ол жеңістің аты сабыр, өз-өзіңді күту, басқаның денсаулығына зиян жасамау. Журналист Бану Дәулетбаева да сауатсыз пікірлерге сеніп, жан дүниені қорқынышқа билетпеу керек деп санайды. Науқастар жақсылыққа сеніп, рухын сындырып алмауға жеттейді ол. Жалпы үрей мен қорқыныш, ол жаңа адамның иммундық жүйесіне үлкен соққы болады. Керісінше жаңағы қорықпай, асып-саспай, уақытылы ұйықтап, уақытылы демалып, дұрыс тамақтанып, тазалықты, барлық санитарлық нормаларды сақтап жүру маңызды болар еді. Не дегенмен мамандардың пікірі бір жерге тоғысып отыр. Дәл қазір жаппай карантинмен ұжымдық жауапкершілік қажет. Жанар Жолдаева, Рената Бұлхаиров, Информбюро, Алматы.